Жыл басынан бері Астана қалалық әділет департаментіне 64 мыңнан аса атқару құжаттары келіп түскен. Яғни әрбір сот орындаушыға 800 құжаттан келеді. Және бұл көрсеткіш жыл санап өсіп келеді. Астанада өткен сот актілерін орындауда қаржы құрылымдарымен, жеке және мемлекеттік органдармен қарым-қатынас тақырыбындағы жиынға қатысушылар осындай деректер келтірді. Елімізде борышкерлер мен мемлекетке түрлі айыппұлды төлемейтіндердің саны азаймай отыр. Бұдан бөлек басқосуда жол полициясы қызметкерлерінің әкімшілік құқық бұзушылық хаттамаларын дұрыс толтырмайтындығы сот орындаушылардың жұмысына кедергі келтіріп отырғандығы да айтылды. Жиын соңында қалалық әділет департаментінің басшылығы сот орындаушыларды төл мерекелерімен құттықтап, үздік қызметкерлерге алғыс хат тапсырды. Прокуратураға қатысты бұлай атап айтқанда, прокуратура жағында тексерулер саны азайту қажет сияқты. Өйткені олардың жиі-жиі тексеру жұмыстары сот орындаушылардың қызметіне кері әсерін тигізіп жатады.